Ассалаумағалейкум! Біздің Тон магазинінің тұрақты клиенттері. Біз Бекжан базарынан көшіп кеттік. Аптанұр базарының қасына келдік. Тұрсын кафесіне қарау қарсысына келдік. Олай болса, жүріңіздер, мен сіздерге жолды көрсетейін. Былай қарай. Дәстүрлі өтіңіздер. Ағайындар, шаршамадыңыздар ма? Жүріңіздер. Міне, біздің магазин. Бұл магазинге кірсеңіздер, ата-ана өте қатты қуанады. Біздің киімдеріміз ата-анаға сапалы. Келіңіздер. Біз сіздерді күтеміз. Әрдайым біз сіздермен біргеміз. Сол кескені. Вот.